Иңізге яқшылық бағалы қарушылар, эфирде Қарашай Шеркеш Өкімет телерадио компаниядың оғай бөлігі. Береміз соңғы хабарларды. Ноғайда осы газетаның құлықшылары бірінші номер шыққалы 82-ші туған күнін белгіледілер. Республикада байыр хайзайстылар баулары үстілерін басладылар. Еркин халқы ауылының орта мектебі яңғы оқу елін әзірленеді. Республикада бірінші кере байыр хайзайстылар баулары болдырып басылайдылар. 2020 жылда болдырылған конкурсын тамамында юртымыздың үш хайзайствасы грантларын иелері болдылар. Олардың санында Ноғай районнан Алма кооперативы болады. Регионлық программаға көре ауыл хайзайства қаралдыларында 10 соткаға алма тереклер егілгендер. Ар бір алмадан 20 килограмм еміс алмаға қарарланады. Сонымен біргесіне кооперативлер техникаға деп 50% субсидиялар алмаға болаяқлар. Озған юмада шілі айының 23-інде Ноғай дауысы газетан редакциясы бірінші номер шыққалы 82-ші туған күнін белгіледілер. Толы хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметаван репортажында. 82 йыл ол бір хилы заман. Ол тарихтың бір ноғмай кесігі. Бізім өкіметтің тарихынан Ноғай тілі шығатан газеттің йолы айрылысыз. Бұ тарихтың еш бір сыдырады. Бір күнді бір номерді юлқып алып болмайық. Сосы иллардан бербетін газетті бек айтулы журналистлер, язушылар, шайырлар қолу етіп келгендер. Міне 20 йыл толуятыр Ноғай дауысы газетін Қараша Шеркеш Республикадың сылы журналисті Алтынай Атуова башылай танылы. Ем бүгін оның тогыр өнді яз адамлер иыладылар, ойларыман бөлісөділер, йорауларын айтадылар. Елбетті байрам күнлерінде алдын бізге бек көп адам келеті анайды. Сөлі болса, біз газетадың ветеранларында ейіп болмаймыз. Не десі ауру толысыншы кеткені йоқ. Ол болмаса Тамара Дышекова, Шарифе Киреева, Қарайыз Кумуков, Баталбек Зетляужов, Назир Идрисов сөлі бізім янымызда болған болар едлер, дейді Алтына Юнусовна. Сосы қуанышлы күнде газетаның қолқышыларын құтлама, республикадың баспа ем көлімлік білдіру амалары бойынша, яңы министрі Альберт Мусабевич Кумуков ем оның іс елдасылары келгенлер. В этот торжественный день позвольте поприветствовать вас, поздравить с годовщиной газеты. 82 года, как наша газета выходит. Благодаря вашим усилиям, труду ежедневному, язык народа сохраняется, в том числе. Альберт Мусабевич, газетаның бас редактор директоры Алтынай Атуоваға өз министерствасының сыйлы грамотасын ұзатты. Алтынай Юнусовна келген қонақларға өз разылығын білдірді. Праздник газеты – это общий праздник. Праздник всех тех, кто причастен, кто делает газету, кто читает газету, кто работал в газете, кто с нами дружит, кто неравнодушен. Это такой общий праздник для всех, наша газета. Потому что газета – это хранительница языка. Есть язык, есть народ. Альберт Кумуков министр болғанлы 3 ай өтті, ама пандемия себеплі ол бүгінгі дейм журналистермен әлді йоқ айқасқан йоқ еді. Бүгінгі сылтауман ол Ноғай тілді шығатан газеттің құлықшыларына да, оқушыларына да құтлау сөздерін айтты. Бүгін келгеміз Ноғай газетасын құтламаға 82 ел болды бірінші күнден шыққанына. Ол бізге үлкен мүйіз. Бізім газетамызда көп белгілі адамдар болып өткен, сөйле олардың ұяларын алып, яс адамдар алып келеді. Аллаға шүкір, газетамыз шығады, тіліміз өрленеді, қайралады. Яңылықлар бар газетамызда. Сонда сүйінеміз, әнтеде тілейміз, келікте де, оң келігінде де газетамыз елден елға яңырып, көп яңы хабарлар бізім оқитан адамдарымызге әкелсін. Ноғай драма театрының өнершілік әрекетшісі, ем Ноғай районының депутаты Адлер Туркменов депутатлар атымын сыйлы грамотады газеттің коллективіне әкелген. Өзінің құтлауларын газеттің әуелгі құлықшысы, Россия Федерацияның журналистер союзының азасы Альберт Тамакаевты айтты. Алтына Юнусовна, қызлар, яслар, бұлны қайды игі күнде, мерекелі күнде, мен сізді құтылаймын ақ үріктен.
бәріңіздің братларыңыз тұлсын, ноғайдың тілін байтасыз. Мен үктімсі, мен сосы бізің газетімізді, сосындай ноғай қызлар, ясылар табыладылар, ноғайдың тілін байтадылар, бізің көңілімізді көтереділер, алыста ешайтан ноғайлардың қанатылы етеділер. Сау олыңыз сон үшін, өміріңіз зақ болсын, қуанышыңыз көп болсын. 82 жылдың ішінде газеттің бетлерінде еңді керекті жаңалықтар, қызықты очерктер, ем мақалалар, адамдардың бақтылары, ем егітліктері ақында білдірулер, ем суретлеулер баспаланғандар. Биік етімсілер тапқан адамдардың картлері де салынғандар. Бүгінгі еңіл болмаған уақытта да газеттің коллективі өз борышын өктемлікпен толтырады, ем оқушылардың қызықсынуын жоймасқа шалысады. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Сөйлеу болса, ертеңгі күн аяғында білдіруді қарамаға шақырамыз. Республиканың мектеплері яңғы оқу елына азырлық көріп паслағанлар Ноғай районының Магомед Сәңгілібаев атлы орта мектебінде бірнеше кабинетлерге ем актылар залына ремонт етілінген. Толы хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметаван репортажында. Еркін халық ауылының орта мектебінде ремонт қолқылары басланғанлы көп заман болмайды. Сөлгі күнлерді мұнда кабинетлерге креш қоядылар. Ең игін құлық актылар залында етілген. Мектептің директоры Тимур Жауапирович Канглиевтің айтуына көрі, актылар залында толы ремонт бір 10 йылар артта соңы керек етілген. Мектепте тізілген игі әдетпен ел сайын әуелгі оқушылардың ярдамыман ремонт етіледі, яды мүлк алынады. Бұл болса, міні актылар залының сахнасы яңартылған, іргелер түзетілгенлер, яңы шымылдықлар салынайықлар. Фатима Сәңгілібаева өзі бұл мектепті құлық етеді, ем оның балалары да мұнда оқиыдылар. Бұл ятырған яңылықларға Фатима бек сүйінеді. Бек сүйінеміз актавы залымызға мұндай ару ремонт етілгенлер. Көп еллардан бір мұнда ремонтты етке еуқылар. Бұл выпускниклер ярдамынан ергелі түзіткенлер. Сценаға не тігедлер, яңғы шымық тігедлер, терезелерге шымықлық саляқ біз яңғы. Бек разымын надияру ремонтты еткенлер мұнда. Онан басқа болып, яңы оқу елінде балалар әр оқушының етімісі деп аталған программа көрі тағы да бір яңы кабинетті әрекетлі еклер. Қосымша білім беру программамын мұнда робототехника дерсілер, ем ақылы үй деген дерсілер ұзайықлар. Сосы құлықты баслау үшін бәр амалар да түзілгенлер. Оқытушылар әзір, олар өзлері де балалар да яңы оқу елі тиісті кепті баслануын бек сақылайдылар. Мектептің азбарында да яңы спорт майданлары ұйғынланы яқылар. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Яз айларында тыншайу күнлерді балалар ман болатаған бале қазалардың саны өседі. Оннан себебі ММЛ уақында кезулі беруімізде қараңыз. Яз айлары тыншаюға ең игі шақ. Елі күнлер, су, деңіз яғада тыншаю, спорт панкарлеу. Сонымен біргесіне язғы айларда балалар өздеріне көп хате әкеме боляқ шақ депте белгілі. Ұзын язғы каникулар сонымен біргесіне қараусыз қаған балалар бале қазаларға шырамаға әміре боладылар. Руслан Матакаев Хабиз район ауру үйінде көп еллардың бойында хирург болып құлық өтеді. Статистиканың белгілеуіне көре түрлі ерлерін соғуыман, еді сындыруыман көвісін шәлде балалар язда келеділер дейді ол. Яз айларында вообще травматизация балаларда бегеседі. Қараусыз қаладылар, аналары аталары құқықта, өз-өзлеріне предоставлены, сонымен тетікпен тепсілер, тетікпен тұмалайлар, басынан оң,
қолларын, аяқларын сындыратан заманларда бар аше. Ем жиямыз деп, тереклерге мініп, теректен тымалайдылар. Уже елі бүндергелетір, все суға барып басласалар. Онда уже басларыман қарғып тасқа басларын ярадылар. Суяларда бұдылқаларын ер қалдыр атанлар, соны суға тасласалар, онда аяқларын ярадылар. Яз айларында болатаған балек қазалардың ішінде балалардың суға, отқа күйетағанлары да саналады. Сол заманда тезлік ярдамды ұйғынламаға районда бара малларда бар, дейді врач. Міне яңлардан екі бала күйіп, қарусызғанлар ісі суға ақтарылып, енді күйіп, жегуатта травматический центрге ібердік. Селе балаларға біраз еңілгон, потому что детский больница, салай специалистер бір ерге жиылған. В этом плане, конечно, бізге еңгілуді. Аня қамняқа скорый қыдыртып нетіп ермейді. Балады акетселер, салай специалистер бірге жиылып қарайдылар. Бары кеңеслерді еске алып, балалардың өзлеріне мелветте бірінші шеретте атаналарға сақ болмаға тиісілі. Профилактика үшін бірінші шеретте балаларма хабарласулар жүргізбе керек. Екінші, ясылар етпегенерді көпке қараусыз қалдырмаға ярамайды. Алимат Матакаева, Руслан Харченко, соңғы хабарлар. Ноғай спорт школасының шатыраш ойыны бойынша түзілінген көбі орта мектеп тарқаған шақта да үйренулерін тарқатпайды. Толысынша Алимат Матакаева хабарлайды. Бүгінгі күнде Еркін халқауында түзілген соң бар Ноғай ауылларда да әрекетін бардырған Ферз деген спорт клубының аты салы Россияға белгілі. Оны түзілгеннен бері ямағатшылық әрекетші, спортшы Жәнібек Карасов басшылап келеді. Оның қолынан мыңға жуық ясылар мен қызлар шыққандар. Сөйлегі міне мында ойнайтын балаларым ішінде міне Карасов Рахим, чемпион России ол. Кабардаева Алия, обуын кер алмады, ол да чемпионка России. Карасов Ислам серебряный призер, первенство России. Оны мне озған заманда былтыр озды, болды чемпионка СКФО по быстрым шахматам, Карасова София, ол ең кішкі баларымыз, да 9 лет болды. Бұл озғанда екінші керес болды, ол уже чемпионка СКФО болды. Кім үш баламыз чемпион СКФО болып кәділер ол? Карасов Рахим, Карасов Мухаммад, Карасов София. Вот шоу бил водлар ор чемпион СКФО. Орта мектеплер каникуларға тарқаған заманларда айтып өзіяқ сюжетіміз язылық каникуларда әзірленген еді. Ауыл балалары шатраш ойынын Жәнібек Хусиновичтің қаралдысында ұзғарадылар. Міне сосы спортшылардың ішінде республиканың Киров федералық округының салы Россиядың чемпионлары бар. 8 жылдан барамын шахмат. Сегодня он и кемога самый трудный турнир для Чечня, да, Дагомыс, Самара. Чемпион России, чемпион республики, чемпион СКФО по бдицу. Жәнібек Хусинович и Мирослана Шахимовна Аруэль, это шахмат. Инте Кадим Ратларм Бардал Дахаирда Катнаскин Гелен. Чемпион мира, чемпион олимпийский. Ноғай районының ауылларының балалары өз ұсталықларын түрі дережелі сынасыларда көп керек көрсеткендер. Айтулы спорт школаларының, клубларының алдышы ойнаушыларын еңгеннер, көп төрешілердің сейірлерінде қалдырғанлар. Мен көп керек болғамын. Дмитровта, Московская область, онда международный турнирлер болады. Айс неде, подмосковное лето давайтылады ол. Ол болады август айында. Сонда бір ел барған заманда мен үш бала алып барғаным. Карасов Исламды, Кабардаева Алия и Карасов Мухаммадты. 9 күн ойнамыз. 4-ші күн, 5-ші күн нәрі еңіп-еңіп паратан еділер, уже ақырына лидерге шықтылар. Сол заманда айтадылар, мына балалар қайырдың кеген, қайсы қаладан кеген деп ұры сұрап іздеп бастайдылар. Сол кішкі ауылдан адай балалар бар ма деп. Соң ойнай-ойнай, сол Алия мен досрочно перемест алды. Ислам призер болды, сөйтіп еңдік. Мұратхан Карасова шатраш ойынына ойнайтағаны көпте тұл тек 13 ел, соның ішінде ол тек өзі тұл, көплеген ауыл балаларына да бұл ойынға сүйуді сыңдырып білді. Ойнама сүйген балалар бек көп. Олар бірерлер постоянно келеділер, а бірерлер өзлерін тапсалар, именно сол ойында постоянно келіп, сол затты өзлерін мұратларына етеділер.
Мұнда түзілген сый грамоталардың, кубоклардың, медальдердің барысы де икон каршегудың, икон құлықтың тамамы боладылар. Яңы оқу елінан алып, сосы йоғарды көрсетімдерге ететаған клубтың қатнасушылары қаралдыда тұл, келісілі меканда ойынларын бардырарлар деп сенгіміз келеді. А я спортшыларға йоғары етімізлерді йорап, аманласамыз. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, сон хабарлар. Білдіру бөлігі осы, өз құлығын бұттырды. Тексіз экранларын алдынан кетпеге асықпаңыз. Ноғай бөлігі өз берулерін яны бартырая. Мен болсам сізден келей кима деймаманласамын. Яқшы ұқпаңыз.